Күн сайын осы жағдайлар қайталанады. Ертең тағы мектепке. Одан келе анама көмектесу. Қораны тазалау, сүтті тасу, Алиханға қарау. Эх, шаршадым бәрін. Тоқташ, сонда олар қандай болуы керек? Ең бірінші мектептен мені шығарып жіберсе. Ярманша, неге келдің? Сауыққа келдің? А, онда бүгіннен бастап біздің мектепте оқымай қоюыңа болады. А? Иә. Біздің директор сені бостандыққа жіберді. Бүгіннен бастап мектепке келмей қой. Қалай сонда? Міне құжаттарың. Бүгіннен бастап біздің мектепте оқымайсың. Сау бола ғой, Арманжан. Осы күннен бастап менің армандарым орындала бастады. Мен сіздерге бәрін басынан баяндап берейін. Эх, біз не үшін өмір сүріп жүр екенбіз осы? Бақытты болу үшін, рахаттану үшін туылмаймыз ба? Кинодағыдай. Оның ішінде мен. Неге мен армандаған өмірімді сүре алмаймын? Эх, қазіргі өмірім қандай дейсіңдер ғой? Күнде таңертең тәтті құмды қиып мектепке барамын. Білемін, бәріміздің өміріміз осындай. Сендерге ұнайтын шығар, бірақ маған емес. Бітпейтін пәндер, талқылап үй жұмысын айта беретін қыздар, үзіліс тез аяқталып қала беретін сабақтар. Бәрінен шаршадым. Оқуды кім ойлап тапқан екен осы? Үйде де жағдай мәз емес. Біздің үй қарапайым отбасы. Әкем фермада жұмыс істейді, басқа қалада. Анам сиырлар сауып, сүт пен айран сатады. Үйде 4 ағайындымыз. Менен үлкен әпкем Дина, 10-шы сыныпта оқиды. Тегі қарапайым қыз. Ал мына бұзық Әлихан. Жағаласып жүйкеңді жұқартқаннан басқа іштеңе білмейді. Бұзықтың бұзығы. Бұл Олжас. Ағам деген аты болмаса, маған келгенде дөрекі өзінше болып кетеді. Ау, менің атым Арман. Мен 7-ші сыныпта оқимын. Атым айтып тұрғандай, өзім қалайтын өмірді армандаймын. Және оның бір күні орындалатына сенемін. Ал әзірге... Арман! Басталды. Алихан қайда? Жүр ғой ойнап. Қоран тазаладың ба? Иә. Бүгін неше алдың? Тағы 3 ба? Жүр үйге кір. Арманның қайшыны көрмедің ба? Білмеймін, көрсеңші деп. Сен де іздесеш? Мама, сіз көрмедіңіз ба? Қазір осыдан тауып алсам жандарын шығарам. Қарасаңдаршы дұрыстап. Ай. Арман, сабағыңды оқып жүрсің ба? Қашан көріп едің сабақ оқыған? Телефонға кіріп кетейін деп отырады. Уф, бүгін шаршадық. Дина, ат старт жуайын деп атсың ба? Сенің кім болғың келеді өзі? Ұшқыш. Өй, ұшқыш ба? Мен сені ес бар бала деп жүрсім. Әлі, кішкентай бала екенсің ғой сен. Ұшқыш болу қайда? Мен де кезінде армандаған ғарышкер болуды. Есейе келе түсінесің ғой. Аман есен, колледжіңді бітіріп ал. Папа сені амалдап мектепке дұшы пәннен ғып кіргіз болады. Ал кеш боп кетті. Бөлмелеріңе тараңдар. Ертең сабақ, одан келіп жұмыстарын істейсіңдер. Әкел бер телефонды. Арман, ертең мейде болмайым. Менің орыма қоран тазылап, мамаға көмектес. Жоқтығымды білдірме, түсінің бе? Уф! Естімедім. Түсіндім. Солай болсын. Күн сайын осы жағдайлар қайталанады. Ертең тағы мектепке. Одан келе анама көмектесу. Қораны тазалау, сүтті тасу, Алиханға қарау. Эх, шаршадым бәрін. Тоқташ, сонда олар қандай болуы керек? Ең бірінші мектептен мені шығарып жіберсе. Оқуды мүлдем оқымай-ақ қойсам. Одан кейін үйде сиырларымыз мүлдем болмаса. Ал қалаған уақытымда телефон ойнап, көшеде қалағанымызша Елдос, мен, Әйбек үшеуміз доп ойнасақ, ешкімнің менде шаруасы болмаса, Арман, Арман деп шақырмаса, қалаған уақытымда ұйықтап, қалаған уақытымда тұрсам, шәркінай.
Сәлеметсіз бе, апай? Сәлеметсің бе, Арманжан? Е, Арманжан, неге келдің? Сауыққа келдім. Аа, онда бүгіннен бастап біздің мектепте оқымай қоюыңа болады. А? Е, біздің директор сені бостандыққа жіберді. Бүгіннен бастап мектепке келмей қой. Қалай сонда? Міне құжаттарың, бүгіннен бастап біздің мектепте оқымайсың. Сау бола ғой, Арманжан. Апай, шынымен де кете берейін ба? Иә, шынымен. Не істеп жатырсыз? Көрмейсің ба не істеп жатқанымды? Сиыр саумайсыз ба? Сүттеріңізді қашан дайындайсыз? Қандай сиыр? Әлі бетіме маска жасауым керек. А, мені мектептен шығарып жіберді. Жай ма? Білмеймін, әйтеуір мектепке барсам апай құжаттарымды беріп боссың деді. А, бармасаң бармай қой. Ойныңды ойнап жүре бер. Шын ба? Иә, қайтесің осы мектепті? Неге керек осы мектеп? Олжас? Олжас дейм. Тоқтай тұр. Мен мектепке бармайым. Мамам өзгеріп кеткен. Дина есейіп кеткен. Алихан өз-өзімен. Олжас мені көрмейді де, естімейді де. Менде ешкімнің шаруасы жоқ. Сиырлар сүттерде айран да жоқ болып кетті. Я. Так. Бәрі мен ойлағандай болып жатыр. А. Бәрі мен армандағандай болып жатыр. Бәрі өзгеріп кетті ма сонда? Жағдай солай жігіттер. Қойш деген сенбеймін мен. Ой, шын деймін. Ақылыма симай бара жатыр, Арман. Одан да бізге айтып тұрғанша арғы көшедегі садикке барып айтасың ау деймін. Ой, біліп ем сенбейтіндеріңді. Дәлелдеш. Олжас. Олжас. Олжас маймыл. Мәссаған бұл қалай болды? Бірден осы шақыр жетіп келем. Ой, алдында төбелесе қашып кеттіңдер ғой. Ой, ол төбелес қой. Үйіңде қорқып жатсаң шақыр жетіп келем. Ой, мені де шақырып жатқан шығар, онда кеттім мен. Жақсы. Сау бол. Сау бол. Бағаны математика сабағында деймін де. Дес тақтаға шығып, есеп шығара алмай. Айданаға қарап, қалай шығарам, қалай шығарам дегендегі түрін көрсең сен. Мұғалім байқап қойып, шығарламасаң отыр, екі деген түрін көрсең ғой. Футболда неште жиналдың едік? Шамасы 5-лерде ал. Арманды да шақырамыз ба? А, иә, есімнен шығып кетіпті ғой, шақырамыз. Арман, мектепке келмегелі, ортамызға да қосылмай қойды. Есімізден де шығып кетті. Айтпа. Ананы қара. Ей, қалай жағдай? Жақсы. Сабағың бітті ма? Иә. Не болды? Көңіл күйің жоқ қой. Нормально. Наулихан ба? Қашан қарасаң бұзық болып жүреді. Не болды саған? Ей, Арманның арманы ше. Айтпа. А, Арман қалай? Үйде ма?
Я үйде. Ұйықтап жатқан шығар. Жынды ма? Үйде қалай жағдай? Бір қалыпты. Арман бөлмесінен шықпайды. Ожас пен Дина көшеден шықпайды. Ал мен телефоннан шықпаймын. Жарайды онда жақсы Алихан. Үйіңе бара ғой. Дина. Дина. Не? Ожас қайда? Ернің бойы болғансың ба? Сенің не шаруаң бар? Дым жараспайды екен. Топас кетші бар. Ей, үстіңе неге алғансың? Мынауың не, ұялмайсың ба? Мама мен Олжас көрсе өлтіреді ғой. Кеш болғанда қайда барасың? Жынды ма кетші бар? Мен не бірінші рет көріп тұрсың ба? Мама мен Олжас мені көрсе де ешеңге демейді. Нешеде келсем де өзім білемін, тұршы былай. Такси келді. Мама! Не? Дина ана жақта кеш болғанда бір жаққа бара жатыр. Кете берсін. Кетсе келеді ғой. Папа қашан келеді? Білмеймін. Тамақ пісті ма? Қарным жаман ашты. А? Тамақ? Әй, тоңазытқыштан бір нәрсе алып жейсеңдерші. Жаңа пицца алдыртқам, бітіп қапты. Алло, айта бер. Мама! Ей, сен мына ойынды ойнауды білмейтін едің ғой? Кедерік жасамашы. Олжас? Я? Арман қалай? Арман? Я? Кәдімгі, сенің өзің Арман. Біраз болды. Әлде сендер менен бірдеңе жасырып тұрсыңдар ма? Жоға, не жасырамыз? Мен оны көрмей жүрмін. Қайда ол? Сендер білесіңдер ма? Үйде. Үйде жоқ ол. Үйін жақсылап көрсетейші. Ауыңнан сұра. Сендер мен ақымақ қып тұрсыңдар ма? Әлде мені соқыр деп тұрсыңдар ма? Шындық сол ғой. Не дедің? Ештеңе. Кеттік біз үйге. Арман неде? Қалайсың, Дина? Привет. Айбек, мүмкін Динаның есіне бір нәрсе түсіріп көрерміз? Қалай? Кәдімгідей, барамыз да, бұрынғы өмірін есіне түсіреміз. Алдымен сен бар. Алло, здравствуйте. Можно записаться на маникюр? Во сколько? 5? Все хорошо. Мына орысша білмейтін еді ғой. Алдымен сен баста, сосын мен бастаймын. Дина? Не? Қалайсың? Не айтайын деп едің? Ештеңе. Онда не үшін сөйлеп тұрсың? Арман қалай? Жақсы шығар. Дина деймін да? Есіңде ма? Сен, мен, Олжас, Арман, Айбек, бесеуміз ойлайтын едік қой? Кішкентай кезімізде ше? Мен ба? Сендер мен ба? Қашан? Неғып шайып тұрсыңдар, кеттіңдерші бар. Онда анау ше? Сендер айрандан дәмді болушы еді ғой? Соны сен жасаушы едің. Неге соны дайындамай қойдың? Я, сода математика шығаруға көмектесетінсің. Эй, шүгалдар, во-первых, мен тамақ істей де алмайым, істемегенмін да. Во-вторых, мен математиканы түсімде де шығармайым, так что идите отсюда. Жағдай ұшығып кеткен. Кеттік. Қалай осылай өзгеріп кетуге болады? Құдай сақтасын. Не болып кетті өзі? Сонда мен қалаған өмір осындай бола ма? Тілегендерім айдай келді. Бірақ неге маған ұнамай жатыр? Мектепке бармаған күні құрсын. Серігіп, өліп кете жаздадым. Достарымды сағындым. Сабақ оқығым келмегенінен әдебиет пен дене шынықтыру қызық еді ғой. Ал үйдегілер ойлаудың өзі қорқынышты. А? Не істеп жүрсіңдер? Біздің осы ай өзгергенімізді өзің қаламап па едің? Е, осылай тілеп алған өзің. Айтып көрсеңші. Сендер кімге сөйлесіңдер? Арманға ма? Қайда ол? Сен оны көрмейсің де, есімейсің де, ол соны қалады. Я, жоқ, олай емес. А, не деді? Елдос, шын айтып тұрсың ба? Солай. Осыдан көзіме көрін бәлем. Жоқ, Әлихан, Айбек, бірдеңе десеңдерші. Арманың орындалды емес пе? Енді неден қорқып тұрсың, Арман? Енді мектепке бармай, сабақ оқымай, осылай. Өзіңнен отбасымен мәңгілік осылай өмір сүретін боласың. Ой, сендер де дос дейді ау. Сенің қалауың орындалғанына біз кінәлі емеспіз. Керінше осы өмірінен ләззат ал. Эх, Арман, Арман. Мен сен бұдан болай жек көрем. Жауап бересің әлі. Қап, осыдан көзіме көрін бәлем. Жоқ! Арман, балам. Арман, тұра ғой. Сабақтан кешігесің. Аға, тұр, тұр, тақ.
Аға, қарсымыз команда келе жатыр. Аға, тұр! Аға, тұр! Тұрындар, болындар шешеміз. А? Тұр жуын, балам. Сабақтан кешігесін. Мама, сіз ба? Иә. Дина Алихан, Олжас мені көреді ма? Не, түс көргенсің ба? Бүгін сабаққа барамын ғой асанда. Қайдағын айтып азаны мен сендерді. Кешегі айтқан месіңе шыққан жоқ па? А? Сен баланың өжесіңе шығып кетті ма? Ай-ай-ай, сенің жоқтығыңды білдірмеу. Солай болсын. Түсім екен ғой. Бақыт деген не десе, отбасыммен өткен әр бір тыныш сәтім дейтін едім. Жақын адамдарыңа шыдап емес, оларды бар болмысымен қабылдап жақсы көру керек. Барыңды бағалау керек, ал бір нәрсені өзгерткің келсе, алдымен өзіңді өзгер. Жаман әдеттеріңді тый, жалқау болма. Қаншалықты еңбекқор қамқор болсаң, бәрі де соғұрлым жақсара түспек. Ал достар, менің көрген түсім сендерге де сабақ болды деген ойдамын. Анам бүйтіп бақтан басым енап жүрген көрінетін. Қашан қарасаң не доволен едің ғой? Не болды саған? Айтсам сенбейсіңдер. Айтып көрсеңші. Эх, ол ұзақ әңгіме. Кеттік.